Нұртас Дәндібайұлы 1904 жылы Түркістан облысында туған қазақ халқының бір туар азаматы жас кезінен-ақ көшбасшылық қабілеті арқылы ерекшеленген. Қайраткер тұлға 1938-1951 жылдар аралығында Қазақстан үкіметін басқарып, елдің дамуына ерекше үлес қосқан. Ол 1942-1944 жылдары Самарқан деген белгісіз атаумен салынған металлургтер қаласына Теміртау деген ат берген. Қазақстан Республикасы еңбек сіңірген қайраткері профессор Зарқын Тай Шыбай Нұртас Дәндібайұлының көзін көрген. Қазақстан үкіметінің басшысы Мәскеуде сол жұмыспен командировкаға бардым дейді. Қағаз бекіткенде қағазға Тевасян деген ауыр өнеркәсіп министрі болған, сол кісі қол қойды дейді. Қол қойды, қол қойып жатты, бұрақты сұрады дейді, бұл қаланың атын не деп қоямыз деп. Көп темір не деп айтады? Ойлауында тау-тау темір деп айтты. О темір тау деген қарттырмыз деп айтты дейді. Сосын, темір тау осы айтты, железный гора деп айтты дейді. Сосын, Қазақстанға келгеннен кейін, Қазақстан жоғарғы советіміз бар, орталық комитетіміз бар, Қазақстанның азаматтарымен ақылдасып, Теміртау деген атты солай бекітіп едік дейді. Нұртас Дәндібайұлы 1951-1953 жылдар Мәскеудегі жоғарғы партия мектебінде оқыған. Келгеннен кейін 1954-1955 жылдар аралығында Қазақстан жоғары кеңесі төралқасының төрағасы қызметін атқарды. Сол уақытта елдің дамуына оң өзгерістер әкелетін заңдарды шығарып қол қойған. Халқына қалтықсыз қызмет еткен тұлға бірінші кезекте сауатсыздықпен күресті. Шалғай аудандарда мұғалімдер даярланатын курстар, училище облыс орталықтарында мұғалімдер институтын ашты. 80 келген кезде көрдім, сол кезде әдемі, ұзын бойды, киімі бәрі, сәнді, сөз сөйлеміз, сөзі байыпты, сонда маған сіз деп сөйлейді, депті, мен айттым, маған сен деп айта берсеңізші, әкемден де үлкен кісісіз ғой дегенде, жоқ мен әдеттеніп кеткен, сен деп айта алмаймын мен деді. Нұртас Оңдасынов кино саласына да сүбелі үлес қосты. Ұлттық өнердің де қамқоршысы болды. 13 жыл Қазақстан үкіметін басқарған қоғам қайраткері өзінің қандай басшы болғанын біріншіден қолым таза, екіншіден арым таза, үшіншіден жүзім таза деген сөзімен ақ нақты жеткізеді. Ол зейнеткерлікке шыққаннан кейін Ресейдің Мәскеу қаласында тұрды. Ғылыми жұмыспен айналысып 6 кітап жазды. Ұлан ыдырыс, Асынөре Абдулла, Анатолий Белонок, жаңалықтар қызметі.